Сәлем достар, сіздермен Ұлжанай, менің каналыма қош келдіңіз. Бүгін сіздермен осындай ерекше салат дайындап үйренетін боламыз. Ол үшін қажетті заттардың барлығы төменде описаниеде толығымен көрсетілген. Ең алдымен свеклоны қайнатып, оны суытып аламыз, содан кейін барып тураймыз. Оның мөлшерін өзіңіз білесіз, қалай турасаңыз да. Мен осылай етіп турап және де кубиктеп, яғни кішкене төртбұрышты етіп турауды жөн көрдім. Сіз өзіңіздің қалауыңызша үккіштен де өткізсеңіз болады, немесе ұзынша етіп турасаңыз да болады. Мінекей мен осындай мөлшерде кубиктелген свеклаларды шығардым, және де оны одан кейін таза ыдысқа саламыз. Содан соң редисканы тураймыз. Редисканы жуып, тазалап, қажет емес бөлшегін алып тастаймыз да, оны да өзіңіздің қалаған мөлшеріңізде турап алсаңыз болады. Мен оны да осылай кубиктеп турап алдым. Редискаларда дайын, оны да жаңағы салатымызға қосамыз. Содан соң пиязды турауымыз қажет. Пиязды мен осылай жарты пиязды алып, төртке бөлдім де жіңішкелеп турадым. Сол кезде ұзынша жіңішке бөлшектер шығатын болады. Ол да өзіңіздің қалауыңызша айтқанымдай кубиктесеңіз де өз еркіңізде. Маған осылай ұзын және де жіңішке болған ұнады, сол себепті осылай етіп турадым. Содан соң оны да салатымызға қосамыз. Кейін салаттың заправкасын, яғни оған осы құятынды дайындаймыз. Ол үшін күнбағыс майы, яғни сұйық майды саламыз, және де дәміне қарай тұз бен бұрыш қосамыз, және де жарты лимонның согын қосуымыз қажет. Жарты лимонды алып, оны осылай барынша сығып, барлық согын шығарып, салатымызға қосамыз. Содан соң барлығын жақсылап тұрып араластыруымыз қажет. Мінекей салатымыз біркелкі араласып дайын болды. Енді оның бетіне укроп немесе көк жуа қоссаңыз болады өзіңіздің қалауыңызша. Менде үйде укроп болғандықтан, яғни аскөк болғандықтан соны қосайын деп шештім. Оны осылай алып ұсақтап турап аламыз. Достар, сіздерге айта кеткім келеді, менің инстаграм парақшама да тіркеліп қойыңыздар. Ол жақта да өте қызықты, және де осы YouTube каналыма тіркеліп, уведомление қосуды ұмытпаңыз. Әлі талай рецепттермен бөлісетін боламын. Содан соң салатымызға қосып, барлығын тағы да бір араластырамыз. Мінекей, біздің салатымыз дайын болды. Енді оны әдемілеп тарелкаға салып дастарханға ұсынуымыз қажет. Мен осы тарелканың үстіне салатный лист, яғни салат жапырақтарын орналастырдым әдемілік үшін. Содан соң осылай салаттардың барлығын әдемілеп үстіне салып шықтым. Мінекей, біздің жылдам әрі әдемі, өте дәмді салатымыз дайын болды. Бұл салат адамның тәбетін ашады, яғни оның кішкене ащылығы бар. Сол себепті міндетті түрде дайындап көріңіздер деп кеңес бергім келеді. Сәттілік!